Түркияның Изни қаласында өткен 4-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарында қазақстандық спортшылар 9 медаль жеңіп алды. Жарыс қорытындысы бойынша ұлттық құрама 3 алтын, 4 күміс және 2 қола жүлдені қанжығасына байлады. Отандық спортшылар қазақ күресі, көкпар, көкбөрі, жамбы ату, дәстүрлі садақ ату сияқты спорттың 5 түрінен өнер көрсетті. Қазақ күресінде палуандарымыз 6 бірдей жүлдеге қол жеткізіп, ел мерейін үстем етті. Дүбірлі додада 60 келі салмақта Марат Нығматуллаев алғашқы алтынын жеңіп алды. Ол финалда Моңғолдың балуанын 2 минутта таза жеңіс әдісіне түсірді. Ал бұрымды балуандардан Зарина Сарипова қарсыластарынан озып шықты. Ол 65 келіге дейінгі салмақта үздік атанды. Еламан Қойшыбаев пен Раузан Нұрмұхаметова жеңіс тұғырының екінші сатысына орналасса, Мақсат Исағабылов пен Мөлдір Азамат қола жүлдегер атанды. Дәстүрлі садақ атудан қазақстандық Қасымхан Қанат финалда жеңімпаздан 2 ұпай ғана аз жинады. Қазақстан үшін ең маңызды жарыс көкпаршылардың сайысы болды. Турнирдің финалдық кезеңінде біздің спортшылар Қырғызстаннан келген қарсылас 4-3 есебімен жеңді. Ал көк бөрі ойында біздің құрама екінші орыннан көрінді.